сүйім, алаулық бұ аңламларын негізінде сау дүния таянып яшайды. Берк айыл қуатлы елдің негізі. Яшаудың сұлыбын, мадарын білген айыл. Бақтылары байтеректей бай айыл дегенде сөзлерді айтадылар, игі айыллер ақында ола демлері. Бұғын хабарымыз икон халқ ауылының Сафарбием Эльмира Туркменовлардың татым айыллер ақында. Яслайынан бақтыларын бір етіп, яса демлер үй болмаға шалыстылар. Аллах әрекет еткенге берекет берер деген ақиқатлықты яса демлер яслайынан ойларына сыңдырдылар. Мұратларына етер үшін арыған незат екен білмейтан Сафарби ер құлығын тастың суын шығарып етеді. Незат тек келмейді бұ әлемет таң алал көп сөйлемеге сүймейтаған адемнің қолынан. Темірден түйме түйген ұста деп айтад ноғайда Сафарби де әдемге. Өз меканын ол өз қолыман салған инсан. Сафарби Кумуков көп еллар ішкі сілер органларында әрекетін барлырған. Әлі әркісі түйіслетін шаюда. Ама болған үшін ол әрекетін сөйледі бартырады. Эльмира болса математика дерісінен оқытушы. Икон халқ ауылының орта мектебінің заучы болып сілейді. Үй ететаған да піше, күл ететаған да піше дегенше Эльмира Сафарбидің тапқанын да, өзінің тапқанын да еплестіріп, бірді екі етпеш алысты. 33 жылдың бойында олар тіл бірлікте, татымлықта яшап, халқ сұқыланғандай үй қоралы болдылар. 33 жыларды танысып, сонма мүлі айыл құрып, қашқымыз, шүкір. Штудығымызда бар, бір қыз бар, екі яс. Танысқанымыз 85-ші жылда, о заманда мен 15 жасында менде. Маше, о заманда үйлігінді нетті ойланмай таным. Ол армиядан келген яс еді. Түйіп таныстық оған. Арбірді өзің елма кетті, ол оқуға кеткен, мен школды құтылдым. Мұнан соң Карачаевский институтқа түскен мен. Сонынан 3-ші курс құтылғанын соң тағы бір елықтығы екеуміз. И сонынан уже ал үйленмей алғашпай мені қоймады. Сана мертіне ашады. Бір ел барғаннан соң бір ел енді өчін оқыдым мен. Онан соң бала туды. И сонан заучына қоштып. Түскен мен икона елге. Қайнанам бар еді, қайнатам бар еді. Школды құтылып оқуға барғанмын. Үйде көп затларды, нелерді қайнанам үйретті. Қайда демеді міне қайнанаңыздан қайнатаңыз? Қайнатым таңға демеді, емсағады, мені бек сүйетен еді. Қайнанымды таңға еді, но қаты қысқа яқылайды. Көтірі затты орны-орнымен, парядыңмен болған сүйетен еді. Сонда тұрдық әші 24 жыл яшағымын қайнанам қолында. Көп затқа маға ярдам етіп, балаларды тәрбиеламаға да, нәтпеге де көп зат ярдам етті, сау осын оны аятқан ерген әділі осын. Үйдің нұры бала дегенше туркменовлар қардаш қауымға яныплы, адемге алал, ашық жүреклі әулетлерді өстірділер. Марина, Хайырбек, Шамил құлық сүйерлігі мен үй болмаға шалысулығы ма ата-анасына ұсағанлар. Олар үшеуі де айлақ тұз, турашыл, сахи болып өскенлер. Қайдай яуаплы іс тапшырылса да оны алал жүрегімен толтырадылар. Марина сөйлі әйелі мен қыралымыздың бас қаласы Москвада яшайды. Ол кеспісі бойынша бухгалтер. Хайырбек болса инженер. Әлі ол Қырымда іс әрекетін бардырады. Кенжапайлары Шами әлі де жоғары оқу отанда архитекторға оқиды. Қыз Карачаево Черкесский технологический колледж құтылып, бухгалтер болып қолға түскен. Басында сахарный заводта бухгалтер болып қолға түсті. Онан соң көшті Почта Россиянын офисіне бухгалтер болып қолға түскен. Онда Зеленчукский мен Урапский район ведущий бухгалтер болып біргесе кетті. Онан соң үйленді, сөйлі Москвада яшайлар, екі бала тәрбиелейді. Ясымда технологический академия құтылғанбыз де Черкескеде, по профессии инженер-технолог. Но сөйлігілер специальностьпен қолға түспей көп сүймейлер, көтіресті икон ақшады сүйеді. Строительный фирмада қолға түседі Крымда. Ода үйленген келінім Абаза, екі баласы бар онда. Кенжапайыңыз? Кенжапайымыз Ставропольский СКФУ-да оқиды, строительный факультетте архитектура оқиды. Әлбетте әрбір әйелде өзінің жорығы бар.
Мінде сізде қайды еуроқлар бар еді. Не зат етпеге бола еді балаларға, не затқа сіз еуқ дейті ән едіңіз. Ну, біз керет көнде де, иконер айтқанды, арзаманды да еуқаныңа қарап көсілді. Барды, еуқты, еуреті-еурет көміз. Не назат бізде алма болақ, назатқа бізде еуқ тоқтап тұрыңыз деп. Бас деп, иконге алыне қалынған зат, онсын кішке еді. Арзайымда сөйтіп үйретілген иконды сыйлап біліңіз деп, иконге тіл қайтарыңыз деп. Тура жолда жүріп үйретеміз, қарыспаңыз, қисықтарлар етпеңіз, иконларды сыйлаңыз деп. Ең бастап иконды сыйламаға, жол бермеге, құлықтан қорқпасқа, біреуді алдамасқа, өзіңіздің күшіңізбен алдамай-солдамай жүріңіз деп, тура жолыңызда жүріңіз деп сөзатларды жоримыз балаларға. Есімде кішкей заманда кішкейдің туған күні болақ, баға фейерверк атыңыз день рождения деп қыстайды. Бейтаман день рождения фейерверк ататамыз, зат нет өтемен. Папасын қыстайдан өйтіп, зат сен мамам туған күнінде де фейерверк атасында елда да дейді. Оның айтқан мәнесі мен туған күнім 1 январда. Елда да папалары Новый годқа фейерверк алып атады. И онан соң мен туған күнімді поздравлять етелер Новый годтан соң. Отынау енді ойланады, соң мен туған күнімді. Мама қайтасында елді да фейерверк мәне атпайсын деп дауласқан сол есімде. Құлық еткенде құлдай бол, атланғанда бидей бол дейді ноғайды. Әйеліңізбен қалай тыншаясыз деген сұрауға Эльмира күлкісін ұстай алмай, бұлай жауаптайды. Ой, біз тыншаямыз. Тыншаймайсыз. Заман жоқмын шаймаған. Заманында түркменафлар өз әулетлерін, айындығы енлерін, ошағын, ру тамғасын, айыл әдетлерін, дінін, тілін танытып, оларды толы үреклі, ымтылысылы етіп тәрбие алайдылар. Сондай әлде балады тура жолдан тайдыру, едап жорықтан айыру қиын дейділер Ерхатын. Болсындар әне саулық қасы қолайда, Нұға ерларды таңағанда. Ойда, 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 ойда. Қызым, қызым, қыз тана, қызыма кесін жүз тана. Үзді бірді яқтана, қызым кейл аттыр мақтанады. Қалып, өз әтті нау, нау кім бір? Әй, Сафина. Сафина, ауызынды? Катенка. Катенка, катенка, сома? Кися, дия? Кися. Нау кім бір? Коко. Коко. Папугай. Міне балаларды тәрбиелауда атаман анадың орны бек екен. Неге десе олар қайдай міне бала шағынан алып, балады қалай өстіргеніне оның яшау жолы, оның келешектегісі бек тар байланыслы. Солды да мама анаңыз бен атаңыз ақында айтқанда, олар сізді міне тура жолға қалай салады әнеділер, не деп үйретеді әнеділер? Кішкелей мама мені 28 түрткірлі тәнет, атам бермей тәнет, қаты сүрет тәнет, керегерді шыбақыра тәнет. Зат болса да ақу берген. Бек бағадарды ман онаға, оны яғдамын, сөз сауыра пүлді оқиман, әскі пуда. Анам айтқан яхтекірге оқиман. Мені анаңызға, атаңызға қайдай сауғалар әтпей сүйесіз? Не әтпей сүйесіз? Қалай олар түйіндірмей сүйесіз? Ярдам өтпе үйді, бір ядам өт тұрмаға әсе, ятып та болмайтты үйді, артқа шығып ауғыды памын көттемес үйді. Деп бәдім өмінесе өтар өтар жат үйрем апарат бізде. Атам ауғыдат көтерімен бермеймен, ұстарға айса ауғыдат көтерімен бермеймен, өзім өтпек әрлеймен ауғыдатында. Қосағыңыздың ең егі қасиетлері деген сұрауға Сафарымен Эльмира айлақ манелі терен жауапты берділер. Құлық етеді, құлық етеді олда. Балаларына бек янаплы. Балаларының айтқанын керге түсірмей еткіз келеді, қолынан келген етеді. Үйді маға ауырзат көтермеске көтертіп кеске шалысады сегді. Ауырзат көтерсе намайды.
Көтірі әткен құлғымады, көтір атмады, ярдам етеді маға. Үйдің башысы әркек болып тұрады, қолынан көтір затта келеді, көтір затта етеді. Қолары алтын көтір затта етеді. Бірне барды, қол ұстаға барма, яңыз ат көректусіз деп. Соны айтпа ойлақпан, бір диванымыз ойылған еді, кухняда тұратан. Соны кеншек қайттын ауын, енді яңы диванарымыз нау ойылған дедім. Олар ойша рулад яңғылсақ деді. Нау келді де, ойылған екен деп, оны түзетті де, яңытты де салды. Сонымен кеншек кендім, еттім кеншек көрдің мейдем, қол ұстаға барма деп айтылған сон үшін дедім. Яңы диван жоқ бізге. Қарылды да, көтер затты да өзінің қолыман еткен. Көп иллардың бойында Эльмира Икон халқ ауылының мектебінде оқытушы болып істейді. Соңғы иллар қысқа айтқанда мектептің заучы болады. Ол балаларды оқыту мен тәрбиелеу ісіне қазығымен қағылып талымын тартылады. Сол үрметлі құлығына ол яшауының 30-дан артық елін бағыслады. Өзінің сүйген құлығында оқытушылық әрекетінде ялдап құлық етеді. Үйіне келсе үй құлықларын бажарады. Үй тандырының елуін қысқа аяқлы бір күнде суытпады. Әйелінде оңайлықты түзбеге сыпырасын берекетлет те шалысты. Педагогически доқтылғанмен, учитель математики болып өтемен, уже 32 жыл өте таным школда. Құлғы өтпеш, школдың құлығы да сөйле ауыр көпзат нетелер, бізден тілейлер әттірсе деп. Ну, шалсамыз, әтеміз қолынан кенші, дес қолықты әтпеді, өзім құлығым, сүйемен құлығымды, предметімді сүйемен, математика вермеге ярайды. Шалсамыз қолынан кенші, үйтті, үйріспе керек, школды әтпе керек, ашы, етсеміз қайты өзін. Сөйлеу балылар бар, білім алма сүйіп, шалсатан балылар да бар, оқыма сүймейтан да барлар. Ну, ар заманда да сүйтіп өмірде болған, оқуды сүйірді, оқуды сүйместі. Сіз оларды айырасыз ба? Айырмаймыз балаларды. Балалар көтіресті бірдей. Бала таң болса, нызамлы болса, иконды сыйлап білсе, сол балаларды сүйесін әлбетте. Ну, біреу біліп етеді, біреу білмей етеді. Ну, бала ест, бала, балалар көтіресті ару. Яман бала бар деп айта алмаймыз біздер школда. Үйде, үй ішінде. Татым, бір тілік болар үшін. Қысқа аяқлы, әм әркісі. Өзілерін қалай тұтпа керек? Әркісі үйді, үйдің башысы әркісі болма керек. Балаларға бір күнде бақырға ек, бір күнде ұрысқа ек, кенеде балаларды папаңыз білсе, сізді бақырар, сіз сөйді сөйтіп үстіргімен үйрет көмен. Әркек айтса да, сен айтқан деп тұрасың. Қысқа аяқлы өзін күн етсе де, балаларын алдан есіне де, әркек сен айтқан деп тұрасың. Сен айтқан болақ деп. Эльмира, әлбетте ауылда яшағаннан соң икон үй, қаралды, аз бар, құлықта соғадыр. Сол себепті ысты, құлықты мына үй ішінде қалай бөлесіз? Кімді затпан қарлайды? Үй құлығы үйдің ішінде болу қысқа аяқлы құлығы деп санаймын. Үй жиған қазан асқан ол әлбетте қысқа аяқлы, оны қысқа аяқлы етеді, оны бізде ондай затты еркек етпейді. Тыста құлықты біз уже бөлмейміз. Еркектің көтересіне де бірге бір-бірімізге ярдам етпей шалысамыз. Қаралды болсын, аула болсын, оны бірге етеміз. Көплеген әйелдер, ноғай әйелдер ұзын ақшаларды ізлеп керуге кетеділер, басқа қалаларға кетеділер. Кең міне пенсия заманына, тыншаю заманына шықса өз үртін табадылар. Сізде сондай ой болған еді ме? Мен өмірі ауылда яшағанмын, бірақа кетіп болақты дей көремін. Бір северге кетсем, өзімді сұп қалақты дей көремін онда. Ауылда тұрма сүйімен, бірде ой бізде болайық, бірақа кетпеген, етпеге деп. Ауылда тұрғамыз, кетпеді ойланмаймыз. Қайтып ойланасызды, мұны айел, насыплі айелдің сыры не затты екен? Берік айелдің. Қайтып. Татып жашасаң ғой сыры. Сырын білген сыртына айланыр деп айтылады. Бақырыспаға тіл қайтарма керек ту. Бір заманда үндемей қалма да керек. Бірге 8 жыл яшағаннан соң уже әрбіріміздің ақылын біліп, сыпатын түрлі өңінен де білесің уже кімге зат керегін.
бір-бірінді аңламаш алсамыз соң әйтпеге. Кепленген әйелге келін болып келу, яңы әйелге үйрену түркменафлардың келіні Залинаға еңгілінен берілді. Қайнанасыман қайнатасы оны тап өз қызларында етіп алдылар. Я вышла замуж сюда в 2020 году. Приняли меня очень хорошо. Это одни из лучших людей, которых я знаю. Очень я их полюбила, эту семью. Они мне уже как родные. Не как одна, а родные. А на каком языке вы разговариваете? На русском, наверное, да? Мы разговариваем на русском, но с детьми так, как разговаривают на ногайском, я тоже уже потихонечку начали вливаюсь, понимать, да? Да, уже потихонечку начинаю понимать. Ақ топырақ ері, ана тілі, иманы, діні, адеті, йолы. Едаплы әм берекетлі әйеллер халықты яшатадылар. Түркмен афларды сол затқа икон үлісін кіргістеділер.